қоярсың. Халықтың жүрек сыдатқан сағынышы, көңілінің нәзік қылын шерткен мөлдір сезімі, мұң шері мен қызық қуанышы бәрі халық әндерінен көрініс тапқан. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз сол әндердің орындаушысы, бүгінгінің ақаны мен бір жаны дәстүрлі әнші Ерлан Ырысқали. Саламатсыздар, ал енді қош келдіңіздер біздің қазақ концертке. Мен жұмыс істеп жатқан жұмыс орным осы. Қазір қазақ концерттің халық қазынасы бөлімінің жетекшісімін. Енді әңгімемізді ары қарата осы ғимараттың ішінде жалғастырамыз. Жүріңіздер. Біз әртістердің Салбурын атты концертке дайындық сәтіне тап келдік. Бағдарлама түзіліп, талқыланып жатты. Кім не орындайды, қандай ән айтылады, кім қандай күй шертеді деген сияқты. Өткен жолы Ақерке бағдарламаның қандай жаздық біз саған? Аққу мен жезгейік. Аққудың ғана соңғы жағындағы пиццикаталарын көрсетіп жүр. Жанғали Жүзбай, Ерболат Шалдыбеков сынды елімізге еңбегі сіңген әртістер мен лауреаттардан жасақталған халық қазынасы бөлімі қазақ концерттегі жуырда ашылған бірегей бөлім екен. Себебі басты міндет ұлттық өнер мен мәдениетті кеңінен насихаттау. Сан жылдар қазақ концерт солисі болған Ерлан Ырысқали енді өзін жетекшілікте сынап көрмекші. Ерлан Ырысқали қазіргі кездегі қазақтың ән өнері, ән мәдениетіндегі бір өз жолы бар, өз бағыты бар, сондай өте дарынды әншілеріміздің, өнерпаздарымыздың бірі. Концерттің бағыты, бағдары саласына келгенде, бұл Ерланның шын мәнінде мынандай қазіргі жағдайдағы халықтық дәстүрді насихаттаудың ахуалын көре білетін сондай өнерлі жігіт екенін байқап жүрміз. Себебі қазіргі кезде біздің қоғамда дәстүрлі әнді, дәстүрлі күйді жатырқақпаған жағдай бар. Оны жасырып не керек? Бұндай жағдайда, мысалы, қазақ концерттің залын толтырудың өзі әжептәуір проблема болып қалады кейде. Мысалы, осы өткен концертте зал толық болды, аншлаг болды, және концертке кіре алмай кері қайтқан адамдар да болды. Бұның бәрі бұлай айтуға оңай болғанменен, бұның бәрі ұйымдастырушының өзінің жаңағы есептей білуі, алдын ала болжай білуі, концертке қандай бағдарламаны ұсыну, қандай өнерпазды кіргізу сияқты мәселелерді шешу болды. Бұл салада енді Ерлан өзінің тәжірибесі бар деп санаймыз. Міне енді біз деген жалпы өз өнер адамның түсінігінде сахнаның үлкен кішісі жоқ, біз аудитория таңдамаймыз. Оның үстіне жалпы мына ұлттық өнерді жан жақты дәріптеу керек. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай оқушылар да жиналып қалды. Сондықтан көп созбай, әдептен озбай, абай атамыз айтқанымыздай сахнаға шығайық, концертімізді бастайық. Кең тынысты арқа әндері шырқалып, жетісу әндері әуелеген, батыстың, сырдың ән мұрасы төгілген бұл кездесу төл музыкаға шөліркеген жұрттың сусынын қандырды. Себебі ән күйді теледидар радиодан тыңдаған бір басқа, ал сахнадан дәл жанынан жанды дауыстан тыңдаған әсер ерекше. Бүгін соған Дін Исламбек Жайлаубаев, Нұрлытан Ермек, Құмарбек Қалқатаев сынды әншілер тағы бір мәрте көз жеткізді. Ерлан Ырысқалидан да ән сұралды. Құнан тайда
Ерван Рысқали ағамыздың бастауымен өткен концерт өте керемет деңгейде өтті деп айта аламын. Өйткені тыңдап отырсаңыздар, қазақ өнерінің бір ең-ең деген күйлері осы бүгінгі кеште шырқалды. Ерван Рысқали ағамызды кішкентай кезімізден бастап білеміз. Осы әкем бар, анам бар, атам бар, осы кісінің өлеңдерін сүйіп тыңдайды. Ерланның да әнге деген махаббаты бала кезде оянған. Ол Шығыс Қазақстан облысы, Шұбартау ауданы, Қосағаш ауылының алтауызы Рысқали Әзімбаевтың шаңырағында дүниеге келген. Сол тұста Сұржекей, Жонбалды атты әндерді орындағанда алдына жан салмайтын әкесін Жүсіпбек, Манарбек, Жәнібек секілді кәсіби әншілер тегіс мойындаған. Өзі кішкене кезінен бұл өнерге кішкене тән болды. Соның кейін әкесі оны домбыра үйрете бастады. Домбыра үйретті, өлең үйретті. Енді жаңағыдай ең бірінші осы өнерге баулыған әкесі негізі осы өнерді өте жақсы көрген. Бірінші осы Ерланға жаңағы Сұржекей менен Жонбалдыны үйретті. Сен осының әрбір несін айтатын, несін дұрыс айтпадым деп ұрсып отырып, қайтадан айтқызып, сол өнерлерді үйретті. Баласынан осындай өнерге деген тәрбиесінің барын білгеннен кейін өз қолымен әкеліп алтыншы класта Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық мектепке әкеп тапсырды. Сонда оқыды, сонда түсті. Бірінші өлең айтқанда Жас Қазақты айтқызыпты. Сонда әкесінің айтқан, сен өзің интеллигентный адамсыз, орыстар. Қалай балаңызды осы уақытқа дейін осы баланы сіз ұстағансыз ауылда деп. Жетінші сыныпты бітіріп келген ол Жұбанов мектебінің бесінші сыныбына Айтжан Тоқтағанның домбыра класына алынады. Алайда албырт жүрек күй деп емес, ән деп соқты. Ән ақтаңгері Бекболат Тілеуханнан қосымша сабақ алған Ерлан Рысқали 2001 жылы Құрманғазы атындағы ұлттық консерваторияның халық әні бөліміне Ардақ Исатаева класына қабылданады. Мен өзім Бекболат ағаны қатты көшіріп салып алғам еліктеп. Сол Бекболат ағаның ән айтқандағы жаңағы тіпті шашын басын бәрін бүйтіп қозғағанына дейін мен қазір салы десе де, мысалы, сөйлеген мәнеріне дейін Бекболат ағаны Қазақстанда енді өтірік айтпай қойын, менен асырып Бекболат ағаны салатын адам жоқ шығар. Сол кезде жаңағы әкем айтты маған, ей балам деп, сен өзі атың кім деді, Ерлан, фамилияң кім деді, Рысқали. Ал сен ән айтқанда кім болыпсың білесің ба? Сосын ойланған жоқпын, басында түсінген жоқпын сұрақты. Жоқ. Сен Бекболат Тілеухан болушысың деп, осы саған керек па деп. Сен неге біреуді көшіресің? Неге сен Ерлан Рысқали болып, өз жөніңмен, өз үніңмен ән әлеміне кірмейсің деп. Сосын енді мен оған не істеу керек дедім, білмеймін ғой енді. Сен тыңда Әміре Қашаубаевты, Манарбек Ершановты, Жәнібек Кәрменовті, Мәдениет Ешекеевті тыңда. Жүсіпбек Елебек. Осы бесеуін тыңдады, осы бесеуінің записінен алған дүниемде жетпей жатқан тұстары болса, санаққа бар, толықтырып отыр деді. Сосын Қайрат ағаға түстім ғой мен, сосын кейін барып аспиратураға. Сөйтіп Қайрат ағадан оқысы дегенде, Қайрат ағаның енді тұла бойы тұнған ән ғой оқысын. Кәдімгі бір әнді отырып, бір күні былай көрсетеді, келесі күні мүлдем басқаша көрсетеді. Оның арғы күні одан тіпті бөлек. Және әр күн сайын бір ән болса, ол әр күн сайын жаңа ән болып түрленіп отыратынды. Қайрат ағаның құдіреттілігі. Сондай керемет болады. Мен сол Қайрат ағадан сондай дүниені үйрендім. Ән бәйгесінде тым ұзаққа шабатын құлагер болғың келсе, тынбай іздену керек. Әнші тұлғасы тақыр жерден қалыптаспайды. Ой сана тебіренісі, терең сезім, жан тазалығы болмаса, шырқалған ән межеге жетпейді. Осыны түйсінген талант алғаш рет сахнаға Молдабайдың әнімен шығып, әсем әні әртістік шеберлігімен халыққа кеңінен танылды. Жарды болса да ой, тіртілге сөзге бай, сөйлер сөзге келгенде орын бұрдың алдында, қағалаған жорғадай. Сөйле тілім жалықпау жалықпа жақ.
жақсы қалыққа. Білгеніңді айтпасаң, тыңдар сөзің бар ма екен? Сіздің айтар далыққа, айтарыңдың алыққа, құбыстай қалыққа, жақсы менен жаманды қаушар ма жақ қызыл түлкі ішіндей қалыққа. Молдабайдың ән едің, осылай қылып ән салсам, домырамның сән едің. Сол таланттар дегі, талантта да талант бар, жүйрікте де жүйрік бар, ішінде суырылып шығатыны, ол суырылып шығатын жаңағы өзінің еңбегіне, өзінің жаңағы ілкімділігіне, алғырлығына байланысты. Мен сол жастардың ішінде мен айрықша қазір риза болып жүрмін, риза боламын да. Мынау Ерлан өзі бір ізденісі мол жігіт, басында енді жеңіл желіп әндер айтып жүрді. Бір екі рет мен тым неге кетіп қалма жаңағы үлкен репертуарларды айтшы, сенің дауысың келеді. Оның дауысы үлкен жоғары биік деңгейдегі тенор дауысы бар, өзгеге ұқсамайтын өзінің жаңа таланты бар. Сондықтан өйткені оған тағы бір көзім жеткені, мынау теледидардан көріп қалдым, үлкен оркестрмен жаңағы бір әндерді орындады, халық әндерін орындады, италияның әндерін орындады ғой деймін. Өте тамаша, өте сауатты, өте жаңағы италияның әншілерімен салыстыратын деңгейдегі әнші болып шыға келді. Мен телефонды звондадым, қайырлы құтты болсын, міне осылай айту керек әнді. Қандай ән айтсаң да ән классикалық бағдарынан, классикалық тұғырынан айырылмау керек. Өзінің заңдылығын, өзінің тәртібін сақтап отыру керек. Алаңға шығардың алдында етін қыздырады өзі. Денесін қыздырып, кәдімгі жаттығулар жасайды. Сол ұқсап, бұл да біздің тамағымыз, дене мүшеміздің бір бөлігі болғандықтан, бұған да жаттығу керек, бұны да қыздыру керек, бұны да мәпелеп, аялап ұстау керек. Егер жемісін көрем, қызығын көрем десең, бұны да күту керек, және жетілдіріп отыру керек. Дайындыққа кіріскен кезде енді бірден айқайлап ән айтуға болмайды. Жаңағыдай, негізі мынау әнді мен өте жоғары тональдықта айтуым керек. Негізі былай жүру керек қой. Сәлем, қал қалай? Жақсы, ал, сабақты бастаймыз ба? Көңіл күйің жақсы ма? Ал, кеттің. Керісінше ары қарай көтеріп апарып тұрса. Жарай ма? Бір спектакль тәрізді. Әні мен сөзі қабысып, әнші жүрегімен қауышып жатуы керек. Әнші бұл қағиданы қай сахнада да қатаң ұстанады. Оған шетелдік сахнада таңсық емес, дәстүрлі әндері мен қазақ мәдениетінің ұлылығы мен сұлулығын паш етіп жүр. Жалпы бұл домбыра Шәкәрім атамыздың домбырасы. Соғысының үлгісінде жасалған түп нұсқасының. Бізге жалпы өте үлкен қамқорлық жасаған әлі күнге дейін қол ұшын беріп көмектесіп келе жатқан Медғат Құлжанов деген ағамыз бар, мықты. Сол ағамыздың үйінде әкесінен қалған Шәкәрімнің домбырасы бар екен. Бұл домбыра деген біздің оркестріміз, біздің қолдаушымызда, сүйемелімізде, демеушімізде ән айтқан кездегі осы ғой. Сондықтан Естайдың сөзі бар ғой, әншінің домбырасы қолғанаты деген. Қазақта сөз бар, ер қанаты ат дейді, ал
міне әншінің соны айтқандағысы әншіге бұрмалап естайым Жайқоңыр деген әншінің домбырасы қолғаны. Сондықтан ол домбыраға көп көңіл бөлу керек. Сонда енді сахнаға шыққаннан кейін өкінішке қарай бүгінгі таңда біздің домбырамен айтатын әншілердің ішінде мазасыз қағысты көп қолданатын көргенсіз мына жабайы қағыстар көп кетіп жатады. Жабайы қағыс дегеніміз мысалы айтыскер ақындардың қағыстары болады. Соларды алдына кәсіби әншілікке салып жібереді. Сосын мазасыз жаңағы тентек қағыстар болады, бір сұқынсыз мысалы бүйтіп тыпырлатып қаға береді. Бұл осылай ғана өтірік. Ал оның негізі жүсекендер, Жәнібектер, олар бөлек тартады, салмақты бәрі. Осы соңғы кезде Манарбек Ержановтың Сайра Бұлбұлын бұзып айтатын әншілер және мына шоуға жақындатып, жеңілдетіп жүрген әншілер көп болып кетті де. Қазіргі әншілердің арасындағы өзінің дауысымен ғана емес, орындаушылық мәнерімен де емес, осы бір әннің бұрмасына келген кездегі адамның көңіл күйінің құбылуын дәп басып тамағындағы ішкі дауысымен, мысымен, сесімен, немесе ашынысымен жеткізетін әнші деп ойлаймын. Өзге емес, осы Ерланның, Жадыраның бүкіл тәрбиесін қазір мен өзім мақтан тұтып, бүкіл қазаққа үлгітетін баламыз Ләйлім Шырақтың. Осы уақытқа дейін Абайға арнадылған құрметтің ішінде бүкіл халықтық қолдау тапқан және ең ұлы бастама осы бүлдіршінде Ләйлім Шырақтың бастамасы. Осы арқылы да Ерланның қандай әке, қандай ұясының жыл екенін көруге болады. Біздің отбасымыз осы. Міне төрде отырған менің мамам, Мұхамедияр қызы Майраш, көксі енді батыр ана, өмір құрсақ көтерген. Біздің бәрімізді енді ұлын ұяға, қызын қияға қондырған анамыз. Енді шай құйып отырған мен келіншегім. Қазақ радиосында мына қазіргі таңда директорының кеңесшісі болып қызмет атқарады. Журналист Жадыра Жұмакүлбай деген. Енді менің үлкен қызым Ләйлім биыл енді Абай атамыздың 175 жылдығы. Сол жалпы осы Абай атамыздың өлеңдерін жатқа оқу эстафетасын президентімізге жолдаған қызым осы. Соны айта осын бұл айта ғой. Өлең оқып берем дейді Ләйлім. Бұл кісі қазір 80-ден асты өлеңдеріміз. Абайдың 175 жылдығына дейін тапсырмамыз бар, е? Біраз бір 30-40 өлең қосуымыз керек біз сол кезге дейін. Ал қандай өлең оқып бересің, Ләйлім? Абай, патша құдай сүйендім. Патша құдай сүйендім тура бастау өзіңе. Жалғағадан алғанда жан көрінбес көзіме. Арғын найман жиылса,
таңыр қаған сөзіме, қайран сөзін қор болды тобықтының езіне. Қаптай, қаптай. Байқасақ, әнші балаларының аты әнмен және дінмен байланысты. Ләйлім Шырақ, Хабиба, Мұхаммед Ханафия, Шәмсе Қамар. Ұрпағым ұлағатты болсын деп, төртеуінің де атын әнші өзі қойыпты. Бірінің ән енді бірінің сөз өнеріне қызығушылығы бар. Жанымның қалауы, тамырымда тұла баққан қан, кеудемде соққан жүрек, қазақтың ұлттық классикалық әндері деп, домбыра деп соғады, одан басқаға мойын бұрғым жоқ. Бірақ әнді ұлттық оркестрменде, симфониялық оркестрменде айта беремін дейді әнші Ерлан Рысқали. Біз қазір Ерланның концертіне келдік. Қазақ данасының опера деген алғаш осы біздің қазақтың ұлттық классикалық ән өнерінің тұрғын көкке көтерген тұлғаларымыз Әміре Қашаубаев бастаған, Манарбек Ержан, Жүсіпбек Елебеков, Ғарифолла Құрманғалиев сияқты көптеген біздің кәдімгі халық арасынан шыққан мықты-мықты жезтаңдай күміс көмей әншілеріміз, өнерпаздарымыз, балаларымыз. Сол кісілердің арқасында негізі опера қазақ даласына орнықты. Оның ішінде ақын мысалы Иса Байзақов та бар деген сияқты. Сол кісілер кәдімгідей спектакльдерге шығып, өз дауысымен қазақша ән айтып, осы симфониялық оркестрдің сүйемелімен елдің құлағы үйренді соған. Енді міне бүгін бірінші рет Астана опера мәнсіз өмір, мәнсіз өмір ғой. Солай. Ерлан Рысқали. Қазақ халқы алысқа ұшатын қуатты, кеңістікті кернейтін дауыстарды жоғары бағалаймыз. Сондықтан да болар, әншіні аспандағы аққуға әнін қосқан, дауысы алты қырдан асқан деп сипаттаймыз. Ұлтының жан дүниесі мен дүниеге көзқарасын әнмен өрнектеген дарын иелері халықтың ізгі махаббатына бөленеді. Ал әншінің әнге деген махаббатында шек жоқ.